құрметті көрермен, хабарымызды жалғастырамыз. Не үшін микрофон ұстап отқанымды білесің ба, Елена? Не үшін? Өйткені біздің келесі қонағымыз осы микрофонмен өзінің өнерін көрсетеді. Ендеше қарсы алайық. Құрметті көрермен, бүгін студиямызда қонақта пародист Асқар Көмекбаев. Таң нұрлы болсын, Таң Шолпанға қош келдіңіз. Асеке, қайырлы таң, жайғасыңыз. Міне, микрофон өзіңізге. Рахмет. Ендеше, таң нұрлы болсын. Ендеше, көрерменімізді көп күттірмей, бірден сіздің өнеріңізді тамашаласақ. Жалпы, қандай дыбыстар жаныңызға жақын? Жалпы, бәрі адам баласы ұйқыдан тұрады ғой. Ұйқыдан тұрған кезде көбінесе мына терезені ашқан кезде осы бір құстардың сайрап жатқан дауысы құлаққа жағымды естіледі. Иә. Сол бір құстардың кішкене дауысын салып берейін. Яғни таңғы уақыт. Таңғы уақыт. Таң Шолпанды барлық көріп отыр, таңғы уақыт. Терезе ашықтар. Ендеше көрермендерімізді оятсақ осы құстардың дауысымен. Онда тыңдаңыздар. Құрметті көрермен, тікелей эфирде Таң Шолпан бағдарламасы басталады деп. Сіз жалғастыра беріңіз. Сіздің дауысыңызды қосып жатқанымыз ғой. Осындай дауыстар таңғы уақыттағы керемет құстардың дауысы. Керемет, бір өзімді саябақта немесе орманда жүргендей болып сезініп қалдым. Жалпы бұл өнер сізге кімнен дарыды? Шынымды айтсам, кімнен дарыған білмеймін. Бір орысша айтқанда самоучка дейді ма, сондай нәрсе ғой. Бұл өнерге қалай қызықтыңыз, қызығушылығыңыз неден басталды? Қызығушылығым осы бір бәріңіз мүмкін білетін шығарсыздар, осы шетелде полицейский академия деген бір фильм бар. Содан Майкл Уинслоу деген бір негр жігіт бар, қара жігіт. Ол енді бір жүрген жерінде жаңағыдай дауыстар салып күлдіріп жүреді. Соның істегендер маған күлкілі болды, киносын бір көріп қалдым, сосын мен ойладым, неге маған осындай болып халыққа кішкене былай күлкі, былай жақсы көңіл күй сыйламасқа деп. Енді осындай дауыстар салу үшін жалпы адам баласына қандай қасиеттер керек? Сіз қалай үйрендіңіз, қандай қиындықтар болды сізде? Бұл енді дауыстар салу өте қиын нәрсе. Адам бір мақсат қояды, мен мына дауысты саламын дейді. Бір дауысты салу үшін кемін ең көп дегенде 3 ай, 4 ай уақыт кететін болады. 4 ай деді уақыт кетеді. Ең алғаш кімнің дауысын салдыңыз? Адам емес ол, мен бірінші бір осы бір бәріміз білетін осы кішкене құстардың дауысын, осы шегіртке бірдемелердің дауысын салып осалып. Содан бастадым, кейіне қарай қазіргі өзіңіз өткенде базар жоқтан көрдіңіздер ма білмеймін, бірақ сол қанат Әлжапаровпен бірге. Сонда жаңағы бір пойыздардың дауысын, техниканың дауысын салып кеттім. Вертолеттердің дауысы, жаңағыдай қазіргі мына біздің көбінесе мына қалада жүретін гайлердің дауысы. Иә, енді тағы да бір өнеріңізді тамашаласақ. Мысалға міне қазір сіз жалғастыра беріңіз, біз тыңдап отыра берейік. Аха. Мына біз қазір мына бәріміз осы неде жүреміз ғой. Қалада, сол қалада жүргенде көбінесе бір жол бұзып қалады, или болмаса бір басқа жол ережесін бұзған кезде гаишниктер келеді. Солар келген кезде оның май қызметкерлерінің олардың мындай мигалкасы, сиренасы былай шығады да олар. Примите право, восстановите машину. Бір вертолеттер ұшып келе жатады жаңағыдай. Өтіп кетті. Иә, ондай дыбыстарды керемет салады екенсіз. Ал адамдардың, белгілі тұлғалардың дауыстарын сала аласыз ба? Мен негізі өзім ең жүрегіме жақын осы Нұржан Төлендиевтің дауысын көбірек өзім салғанды өзім ұнайды, өзіме сол дауысты көбінесе саламын. Нұржан Төлендиев, яғни көрерменге Тука болып танылған азамат қой. Тука болып, қазір бәрі Тука дейді Нұржан. Иә, Тука. Ендеше Туканы көрейік сіздің образыңызда. Ол кісінің де дауысын естіп қалсақ. Естісіз, осы Таң Шолпан туралы кішігірім бір мақтап жіберейін бе. Жақсы, бәрекелді. Ендеше тыңдап отырмыз. Сіз сұрақ қойдыңыз, жалпы көңіл күйіңіз қалай, Таң Шолпан бағдарламасы қалай? Нұржан ағамыз былай деп жауап берді. Не ғой, енді сұрақ қойып қалады дей, өйтіп енді сұрақ енді қойған жақсы ғой. Енді сұрақ енді не айтамын енді. Жалпы енді осы қайырлы таң дейміз енді баршамызға. Енді міне таң атып келе жатыр ғой, баршасы енді Таң Шолпан көріп отыр енді. Ұйықтамай ұйқысын қиып, болмаса ұйықтауға болады ғой әбетке дейін. Ұйықтамайды адамдар. Өйткені сіздердің Таң Шолпанның бағдарламасын адамдар жақсы қарайды да, көрермендеріңіз көп қой. Енді көрермендеріңіз болса жақсы ғой, болмаса не жақсы ғой. Соға мезетпей ма деп прикостап қояды ма. Енді сіздерге сәттілік тілейміз. Осындай жақсы болып көрініп жүре беріңіздер, көрермендеріңіз көп болсын. Осы ел сыйлайтын азаматшалар болып жүре беріңіздер. Не айтамын енді? Таң Шолпан жақсы ғой, болса жақсы ғой, болмаса не жақсы ғой. Асеке, көп-көп рахмет. Студиямызда 3 адам емес, 4 адам отырғандай болып сезініп қалдық. Ал бұл дауысты керемет салады екенсіз. Ал кімнің дауысын сала алмай жүрсіз? Кімнің дауысын үйреніп жүрсіз? Қайрат Нұртас. Қайрат Нұртас. Дегенмен. Айпыскен жоқ, бірақ. Дегенмен көрейік Қайрат Нұртасты.
бір оның киносында үзінділерін саламын. Мысалы, көп мана басында басталған кезде концерттен шығады. Концерттен шыққаны екі монолог болды екі адамның арасында. Жалпы қалай концерт ұнады ма? Яғни қартайғанда қандай шал болады екенсің деп айтқан кезде. Ей, сен де қайдағы балаң әңгімесін айта бермеші маған деп. Сөйлейді. Қошемет әрине ұнайды. Ұнамайды деш деп қырылып сөйлейді. Жалпы сол тұлғаның дауысы бір басқа бір ерекше дауыс та, бір андай қоңырлау, сосын бір сөйлегенде де бір қиналып сөйлей ме, бір соны салам деп көрінсе тамағымды ауыртып аламын, бірақ басқа дауыстар оңай болған қарағанда. Асқар, жалпы енді бір дауысты салу үшін сізге неше уақыт керек және неше уақыт дайындаласыз ол дауысты салу үшін? Мысалға табиғаттың ба, әлде бір адамдардың дауысын? Адамдардың дауыстарын мәселен салу үшін? Адам дауысын салу үшін бір айдан ең қатты тырыссаң, соны салам деп бір айда саласың. Бір айда. Бір қиын дауыстар болады, салмайтын онда екі айда саласың. Ал бірес деген дауысты сала аласыз ба? Мәселен, бүгін мәселен мен дауысым. Дауысын бірден сала аласыз ба? Ондай да ол әбден сіздің дауысыңыз мен құлағыма сіңу керек, содан кейін барып мен сол дауыс келтіре аламын. Қалған қазір мен салатынын бір салып қойдым, мысалы есіктің ашылып жауып жатқаны, шифонердің дауысы деген сияқты ғой. Иә. Неше түрлі дауыстар саламын, салып бер десеңіздер. Мысалы парадис болғандай дауыс салып жүрсіз. Ендеше парадис болсаңыз, енді міндетті түрде өнер тамашалауға шақырып отырмыз. Тағы да бір дауыстардан салып берсеңіз, енді өзіңізге бір жақсы деген, жақсы сәтті шыққан, көп уақыт айдалған. Иә. Мәселен, былай деп елестетейік. Мен есік қақтым, есікті аштым, далаға шықтым. Иә? Сондай бір, иә. Сондай бір сәтті елестетіп көрсек. Кейін табиғат, тамаша. Ал мен есік қағайын деп жатырмын. Ол есік қағылды. А, қағылды ма? Есік ашылайын деп отыр. Жарай. Онда есікті аштым дейік. Деген сияқты ауылдағы дауыстар. Иә, демек мен ауылда бір шаруаққа шығып, далаға шығып таза ауаға серуендеп жүрдім. Поезд салғанын көрген шығарсыздар. Поезд салғаныңызды көрдік. Дегенмен тағы да бір көруге мүмкіндік туып отыр. Көрермендер де көрсін біз көргенмен. Мына поезд барып бәріміз билет аламыз. Осын билет алып бәріміз жайғасып поезд күтеміз ғой. Иә. Диспетчер хабарлайды. Примерно былай деп хабарлады. Алматы-Маңғышлақ поезд деп айтады. Құрметті жолаушылар, Алматы-Маңғышлақ пойызы бірінші жолға келіп, тоқтайды, сақ болыңыздар дейді. Рельстің бойына барып шығасын, пойыз келеді бір кезде, сигнал беріп келеді. Келді. Құрметті жолаушылар, Алматы-Маңғышлақ пойызы бірінші жолға келіп, тоқтады, пойыздың вагонда жаңа бас жағынан басталады. Пойыз жүріп кетейін деп отыр. Деп шығады жүрген дауыс. Бәрекелді. Тамаша, Асқар, сіздің енді өзге де парадистердің қандай ерекшеліктеріңіз бар? Сіз өзге парадистерден несімен ерекшеленесіз? Мен осы бір қандай ерекшеленгенім осы білмеймін, осы көбінесе айтатынды осы пойыздың дауысын салып ерекшеленіп жүрмін ау деймін. Мысалға біз театрда Қанатты автомат деп таниды, Аманғали иттің дауысын салады дейді, Ерболат кемпірдің дауысын салады, мен пойыздың дауысын салады. Сөйтіп әрқайсыңыздың өзіңіздің қабілетіңізге қарай атыңызға атқа ие болдыңыз ғой. Жақсы. Мен бір андай алыстан келіп өтіп бара жатқан аттың да дауысын көп дауыс саламын негізі. Бір ана жерге бір сол жеке концерт беріп жіберемін. Санап көрдіңіз бе? Қанша дауыс жасай аласыз? 30-дан астам сияқты. 30-дан аса. Ал осы қазір енді өнердегі парадистеріміз көбінесе танымал болып жүрген, яғни өзіңіз айтып кеткен Қанат Әлжаппаров, одан кейін сол енді Аманғали дегендей, енді осылардың арасында қалып кетемін деп ойламайсыз ба? Арасында қалып кеткенде бір-бірлерімізбен жарысасыз ба, бір бәсекелестік сезім бола ма? Бәсеке болмаса болмайды ғой, кез келген жерде бәсеке болады ғой. Бірақ енді бәріміз өнердегі бауырларымыз ғой, былай сахнада былай жарыссақ та былай өнерде бауырымыз ғой бәріміз. Бірақ енді бәсеке болады. Бірақ енді одан асып түсем демейсің, бірақ енді өнеріңді халыққа ұсынсаң деген ниет қой. Ендеше халықтың ыстық ықыласына бөленіп жүре беріңіз деген тілегіміз бар. Студиямызға келіп, келелі сұхбат беріп, осындай өнеріңізді көрсеткеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Ардақты ағайын, сіздерге де көп-көп рахмет. Осындай арнайы мен шақырып жатқандарыңызға, сіздерге жұмыстарыңызда табыс тілеймін. Осындай көрермендеріңіз көп бола берсін. Осы Қазақстан елімізде мен сияқты демесем де бір күшті менен асып түсетін парадистер көп бола берсін. Қазақ мені қуантып жүретін. Айтқаныңыз келсін. Құрметті көрермен, бүгін біздің студиямызда қонақта болған парадис Асқар Көмекбаев.